шапалақ пен ұрып қас деген сияқты универ керек па керек емес па ез айтады ғой біздеші болған екен шлагбаун емес карантин десеңші карантинді жапты ғой мен бір нәрсені беремін орнына бір нәрсе аламын ғой то есть бм керек не оларды мемлекеттің полтикасын түсініп қойдым ба десеңші пранк екенін түсініп қойдың оның бір нәрсе то есть топ си айлы болса ема мен ынаны не қыламын деп ассалаумағалейкум құрметті біздің көрермен бүгін көргендеріңіздей бүгінгі подкастты мен бастап отырмын себебі бүгін сегізінші шығарылым сегізінші шығарылым бұл білесіздер жамбыл облысының нөмірі сондықтан да мен жамбылдікі болғаннан кейін бүгін сегізінші шығарылым өзім алайын дедім ешқандай он үш пен он жетіде мені күтіңіздер ешқандай логика жоқ но примерно сондай бүгінгі біздің тақырыбымызды ашпас бұрын наоборот сообщение келді оы сообщенене оқийынш деп сіздермен бірге деп қуаныш мырза дейді мен сізден сіздердің курстарыңыз жайлы толық мәлімет алғым келеді дейді әкем кезінде налоговыйда тендермен жеке бизнестермен айналысқан қазір баяғы қарағанда жағдайы қатты түсіп кеткен материальный и моральный ақшаға расчет жасамайды бірақ қараңыз тіл байлығы жан жағындағы ара өте керемет таныстар өте көп фейсбукта жақсы посттар жазады мен сол қабілеттерін жақсы жерге ақша әкелетін жерге жұмсаса деймін дейді қазір интернеттің заманы одан бөлек қарыз көп болады. сол проблемалармен қатты басын қатырады соның бәрін игеретін курс бар ма сіздерде дейді е, мен осындай сообщение көп аламын да типа мен ақынмын қалай ақшаға айналдырсам болады болмаса мен там организаторский нем бар там қабілетім бар оны қалай ақша айналдырсам болады дейді енді бүгінгі біздің тақырыбымызда енді соған сәйкес жаңағы білімді қалай ақшаға айналдыруға болады деген мейрбек мырза біздің басты қонақ ретінде білім мен тәжірибені қалай ақшаға айналдыруға болады жалпы иә көп адамдардың басында ыыы ә, жаңағы қабілетім бар там болмаса бі білімім бар дейді ғойқалай маған келіесіздер ме келіспейсіздер ма ыыы білім қазір универде емес екен өйткені мен білімнің көзі нағыз қажетті білім қазір универде емес а білім деген не ал нағыз білім көбінесе өзін универден кейін өзін іздеп тауып сол бойынша тренингтерге барып дамытып қазір бір сол салада жұмыс жасап жатқан адамнан көбірек білім аласында да универдегі білімге қарағанда өз саласының маманынан ә? яғни сол үшін мен ойлаймын да қазіргі таңда университеттер өзінің міндетін қоғамға қажетті мамандарды дайындап шығару бойынша міндетін дұрыс атқармағаннан кейін ә, басқа уже адамдар өз қолдарына алып өз компаниялар мысалы бізге де не үшін курс бастадық басында мамандардың жетіспеуінен ғой бізге де өзімізге сол мамандар керек болды нарықта универлерден ешқандай маман таба алмадық сөйтіп өзіміз дайындауға тура келді өзіміздің мамандарды дайында өзі дайындап жатырып уже сырттағыларды да дайындай бастадық та жалпы енді мынау нәрсе ғойемырза жалпы білім деген не ол егер былай тұрмыстық анықтамасын беріп көретін болсақ жүйеленген ақпарат қой жүйеленген ақпарат а бізде онда неге так онда сұрақ мынандай бізде мысалы үшін біліммен негізі қараңыздар мектепке бізге жібереді иә мысал үшін сабағыңды оқымасаң там ыы қойшы боласың деп айтатын иә тамағ самағыңды оқымасаң тем охранник боласың таксист боласың дейтін да енді логика мындай ғой сен егер там білімің болса енді, болмаса там ертең инт қалсаң университетте оқымасаң нансыз қаласың дейді да яғни біздің көп адамдардың басында білім мен ақшаның арасындағы корреляция бар ғой yeah. демек осыны айтқанына қарағанда ал бірақ біз қазір жұмыс беруші ретінде мен румида 700 адамға дейін жұмыс бердік мына жеде қанша адам жұмыс жұмысітеп жас жаыр қаншадамен жұмыс істеп жатрмыз кәсіпкерлермен жұмыс істеп жатырмыз мен білім мен ақшаның арасындағы байланыс бар ма жоқ па мейрбек ыза қалай ойлайсыз вообще білімі көп болса ақша көп табады деген сөз ба ә, келіспеймін өйткені менің көптеген таныстарым бар өте білімді кітап оқу жағынан енді аналарға жете алмаймын мен де жете алмаймын ол сіз, сіз кітап оқутын көп сіз де жете алмайтын шығарсыз бірақ аналардың ақшасы көп деп айта алмаймын үнемі қарасаң ыыы ақша тап ана жобаға ақша керек еді мынандай керек еді мынау керек еді деп сөйтіп жүред д сол кезде соларға қараймын да мәселе білімде емес то есть білім мен ақшаның арасында ешқандай корреляция жоқ бар ма құлан мырза қалай ойлайсыз негізі бар ғой бірақ олар ыыы ә, жүйелендіре алмайды да ан жеткізе алмайды да ә, вроде бы бар иә вроде бы бар жоқ деп айта алмайсың иә бірақ точно бар деп айта алмайсың да өйткені талай білімі бар болашақта оқып келген адамдарды көресің солай болсыншы мен жоқ деп те айта алмаймын бар деп те айта алмаймын бір ортасы ескен аға сіз не істсіз бір жақ таңдасаңызшы не бар деп айтыңыз мен жоқ депайтайын і бар деп депекеуіміз сөйтіп қызық болады ұрысыңыз ар деңіш ұсаы халыққа сол керек қой сіздр халықа сол керек қой ізде подписка жасауды ұмытып кетпеңіздерші иә мен не қылайық так ескен аға не дейсіз ненікі бар зерттеу бар осыған қатысты қателеспесем галап фаундешн жүргізген олар айтады білім мысалы диплом саны иә немесе біз оқыған оқу орнын саны мен біздің қалтамыздағ ақшаның екеуінің арасында корреляция жоқ дейді мхм ешқандай корреляция жоқ байланыс жоқ иа yeah, ұқсастықтар болып қалуы мүмкін бір сәйкестіктер корреляция дегеннің өзі ана коррелейин нот каузейшон дейді ғой яғни байланыстың өзі жоқ та ол жерде тіпті ыы mm. ә, немен байланыс бар дейді айта берейін ба иәәрине ә, ол ыыы майндсетпен мышление иә мышление мен ақшаның арасында байланыс бар дейді да ә, мысалы кейбірде болуы мүмкін сенің мысалы білімің қатты көп емес бірақ майн сетің дұрыс сенде ақша баррс сол сияқты білімің көп майнд сетің дұрыс ақшаң бар ал мышление деген не ол сіз айтасыз ғой постоян с мышление жетпейді құлам мырза айтады мышление жетпейді деп мышление қалай береміз деп мен менің вопросым да о ыыы мышление енді ғылыми тұрғысынан ескеннұ жақсы білетін шығар мә егер былай анықтамасын беретін болса ол кәдімгі не ғой мидағы когнитивті операциялар ғой бірақ ылай қарапайым тұрғыда айтатын болсақ мен ойлаймын баңана сіздер айтып жатқан білімді ақшаға айналдыру деген процесс сол мышлениенің өзі сияқты иә сол мышление да яғни мен бар ресурсымды пайдалана алуым мына ер мынандай сол жаңағы зерттеуде қателеспемім айтады а егер шынымен білім мен ы ненің арасында ақшаның арасында корреляция бар болатын болса онда университеттегі мұғалімдер ең бай адамдар болатын еді дейді да ол екеуінің арасында мүлдем байланыс жоқ болып тұр ғой мен енді қазір былай ойлаймын да негізі ыыы мышление деген әңгіме ол қалай мысалы үшін там ыыы сату маңызды деген нәрсе ол сатуға акцент қоя алу ол да мышлениең басы болмаса мысалы үшін процесс емес там нәтиже маңызды деген нәрсе то есть бұл мышление деген сөз ыыі мынау мынау көп не ғой арамызда андай бір не о жаңаы пузороктер көп бірақ мынау маңыздысы там мынау маған аппарады бомаса логикалық там байланыстар деген сияқты әңгіме ғой егер быай түсінікті болу үшін жалпақ тілмен бүйтіп айты көруге болатын сияқты себеп салдарлы байланысты көре алу әсер ете алу то есть мынаған мынау әсер ете алады деген сияқты енді мынау қарындасымыз айтып отқандай менің там әкем пост жаза алады қараңыз қабілеттерін қабілет па бұл жаңағы мықты араласа алады дейді адамдармен коммуникация құра алады и таныстар көп дейді осыны қалай ақшаға айналдыруға болады деген әңгіме жалпы білім егер ақшаға әсер етпейтін болса онда қалай болады білім емес онда қабілет бұл жерде мына ыыы ә, енді білмеймін бұл кісілердің кейсін емес жалпы былай кеңейіп Кинг кеңінен қарайтын болсақ мынандай сияқты да бұл кісінің өзі білімді таныстардың болуы немесе жаңа жақсы бір затты жаза алу істей алуды бір соңғы аялдама ретінде көріп тұрған сияқты да маңызы қып көріп тұр ма жоқ соңғы аялдама ретінде -hmm. яғни менде мынау бар ақша қайда деген сұрақ қой ана а негізі ол майндсетті көрсетіп тұр да мышлениены ал олдай емес қой ол дейміз, қол, бірінші қадам ғой соңғыға қадам емес та мысалға егер менде тура бір кез келген дағды бар болып мен дағдеген жаңағыдай мышление бір қабілетім бар да мен сурет сала аламын ба білмеймін бір жақсы мәтін жаза аламын ба сол бар болып енді мен неге осы ақша келмейді дейтін болатын болсам онда аштан өлемін ғой идея неде ол сенде бар екендігі бірін, одан керісінше жауапкершілікті арттыратын сияқты да оны сол қабілетті одан әрі жеткізуге мысалы ол қабілет кімге керек қарапайым тұрғыда кімнің өмірін жеңілдете алады ал бізде ондай ғой менде ол қабілеттің бар екендігі мені тоқтатады мені тойдырады неге корона болады да астында кіпіш емес мен тоқ келсем өйткені нарықта қазір мынандай болып жатыр ғой байқайсыздар ма нағыз білетін адамдардың нағыз күшті білетін адамдардың өзінің курстары болмауы мүмкін ал тек қана сата алатын адамдар ыыы бағанағы білімі жоқ оған оның там ұялмай сата беруі мүмкін да осындай бір нарықта осындай жағдай болып жатыр ал бірақ қазір айтып жатсыздар ғой білімнің ыыы ә, жоқ деп жатсыздар бар деп жатсыздар менің ойымша жаңағы университетте оқып оның білім алғаны жаңа ескендер мырза сияқты соңғы аялдамасы емес просто оған әлі сату дағдысын үйрену керек та просто болды а жаңағы білім бұл ыыы ә, маған былай сұрақ қояды да тағы да универ керек па керек емес па универді тастайын деп жатырмын деп тоже жастар сұрақ қояды бірақ мен бұл сұраққа андай таста деп жауап бермеймін да көп жерде айтады ғой жоқ универді оқымай ақ қойыңдар деп бірақ мынау универ бізге бұл фундамент та хотя там коммуникация хотя бы сен ана жерде неор байланыс иә байланыс немесе сенің до конца жетуің иә бір жақта да, там сессия тапсырып диплом алып шыққанның өзі бір затты білдіреді ғой бі? характерді ә, иә характерді характерді мінезді пісіреді ал бізде қазір андай бір тенденция қалыптасып қалған да жоқ мен универді тастаймын болды бизнеске барамын деп ал ол төрт жылдың ішінде ол көптеген не алады да қабілеттер алады да оның ішінде там да, таныстар бар ыыы бар қазір мен ана нені зерттеп жүрмін де мына онлайн білім саласы бойынша и сол жерде айтады да қазір жаңа заманға ына ғалымдардың зерттеуі бойынша қазір бұрынғыдай төрт жыл оқып болды ары қарай мен бір маман иесімін деп қалатын заман емес дейді да яғни қазір он жыл сайын мамандық ауыстырып тұру керек екен дейді қазіргі иә О, яғни сен мысалы уже бұрынғыдай енді қараңыз он жыл сайын егер маманды, ау мамандық ауыстыратын болсақ онда он жылдың төрт жылын не үшін біз мамандық игерумен университет өткіземіз одан сол үшін қазір мына қысқа курстар қазір трендке кетіп бара жатыр да себебі бізде қазір өмір өмірбақи оқу керек дейді қазір не бойынша ұстаным бойынша бұл шарт бұл шарт қазір өмір өмірбақи яғни бұрынғыдай төрт жыл бес жыл оқыдым болды әры қарай мен тек жұмыс істеймін деген болмайды андай ғой типа төрт жыл шыдасаң болды типа иә өмір ары оқымайсың деген әңгіме жоқ уже иә өмірдің жаңа талабы өмірдің жаңа несі сол болып қалды яғни сен қазір өмірбақи оқу керексің и үнемі Жаңа мамандық ауысып вжатса оны ауыстыруға дайын болу керексің иә он жылдықтың өзі сонда сіз мерек мырза төрт жыл оқу қажет емес деп айтып тұрсыз ба қазір соған келе жатыр қазір қажет емес деген жоқпын өйткені мынандай ғой ыыы ә, адамдар мысалы мен қазір ойланып отырмын да баламды универге беруге қазір мен ойланамын ау мәке оқу орнына да байланысты сияқты мысалғы оқу орнына да байланысты мысалы мен осыны айтайын деп отырмын да өйткені ә, біздің оқ... ә, мен оқыған орным кішкене жақсы болды ма біз ағылшынша оқыдық ә, біз программированиені оқыдық ал ә, ол заман талабына сай келді бірақ мербек мырзаның сөзімен келісемін ә, бір ескіріп кеткен мамандықтар бар оларға шынымен төрт жыл құртудың несі мәні жоқ сияқты мысалы мен балаларымды мысалы не үшін мен универде оның мамандығын істеуім керек та мен неге оны мектепте жүрген кезінен бастап мамандық таңдауға итермелемеймін мысалы шеы мектепке иә ұнайтын саласын жай жер сол кезден бастап неге алып келуге болады ғой мысалы ше неге ол міндетті түрде он бір класты бітіріп барып содан кейін универде іздеу керек та мысалы ал егер мысалы мен уже курс барысында оныншы классымда тоғызыншы класстан кейін бір осындай курстарға беріп оның мықты жақтарын анықтап мысалы адамның и одан кейін бастап ары қарай универді бітіргенге дейін төрт жыл жоғалтқаннан гөрі мүмкін мектепті бітіргенге шейін біраз қабілет қалыптасып не қалайтынын біліп содан кейін мүмкін ол тезірек е істейтін шығар бір зат қосып көрсек бола ма ағ рұқсат болса мынандай бір нені ұғымды да қосу керек сияқты ыыы жаңағы білімнің біздің білімнің инфляциясы ақшаның инфляциясы сияқты яғни құнсыздануы да мысалға айталық мен машина құрастыру факультетінде оқитын болсам мен ол жрден оқып шыққан кезде мен білмеймін бір қазір нарықта жоқ көлікті құрастыруды үйреніп шығуым мүмкін да, құдысы да, құдысы да, құдысы да, құдысы да шықтым менің білгенім нарыққа керек емес қазір көп кісінің негізі білімі бар әңгіме жоқ бірақ дәл қазір нарықта сұранысқа емес қой проблемасы осы жерде мына зат айт салай мысалға мықты уиверситеттер барғой орта сияқты немесе сондай бизнес школаларда біз енді қазақстанның деңгейнде айтып жатырмыз ғой қазірше ондай жоқ қой енді бізде жоқ идеяны айта қандай мысалы бір кісі біздің бір танысымыз сол жақтан бітіріп келді да мен сұрадым да ол жақта оқу соншалықты қымбат дегенде екі жүз мың долр ә типа жылына иә бір семестрдің өзі елу мың доллардан басталады ма сондай сол кезде айтты да біз ол жақтан оқуды бітірген кезінде берілген материалдың ең болмаса жартысын алып шықсақ дейді түлек болып шыққан кезде біз біздің біліп шыққан затымыз еңбек нарығында кем алты жылдан кейін ескереді дейді егер университет сондай бір болашаққа шынымен бір платформа бере алатын болса онда иә қараңыз біздің жерде енді көрермендерге түсінікті болу үшін айтайын қараңыз мен колледжде мұғалім болғанмын ескендер мырза мектепте мұғалім болған университетте мұғалім болған мейрбек мырза университетте оқыған магистатурада оқыған и нелерді курстарда оқыған сіз де енді курстардың түр түрінде оқығаныз сондықтан біз анді білім нарығында ыіі ә, білім беруші де енді алушы болғаннан кейін төртеуміздің как неміз төртеуміз тікел болып отырған себебімз бар ғой енді мемрбек мырза сізге жаңа сұрақ қойғым келіп отыр ыы айтып отырсыз ғой сіз арамызда жаңағы бүкіл стадияны өтіп шыққан енді барлық жағынан мысал үшін құлан мырза көпкурсқа барады бірақ бұл кісі магистратура оқымаған иә сіз енді бүкіл жолды өтіп шыққан адам ретінде айтыңызшы қай несі сізге білім ақшаға әсер етті то есть қай қай жол егер ақша жағынан келетін болсақ маған курстар көп әсер етті тренингтер өйткені ол жерде менде нақты болды да ақшаға бағытталған білім болды мысалы ал мен жаңағы бакалаврды магистратура оқыған кезде ол ақшаға бағытталған білім болған жоқ мен ол жердегі тек қана теорияны пайда жоқ практикасыз оқи бердім оқи бердім екеуін де қызылға бітіріп шықтым ол айтсам содан кейін шықтым да акиматқа барып алмай қойды нұр отанға барып алмай қойды мысалы ше сегіз айымды өткіздім сөйтіп охранник болып нөльден бастадым сол ойлаңызшы мен магистратура оқығанмын акиматқа барып жаңағыдай несін бәрін өттім охранник болып нөлден бастадым да содан кейін барып компанияға кіріп барып тренингтерден қайтадан нөлден бастадым бәрін сол білім ғана маған көмектесті да то есть курстағы білім сол үшін мен иә мына тренингтердің анау ыыы ә, не дейді стороннигі дейді ғой мысалы ше мен солмын енді ә қараңыз ә, мейрбек мырза осыған байланысты бізде қазір аллаға шүкір десек болады бір жағынан да курс жасайтын адамдар өте көп иә мен енді қорқатын нәрсем мынау қазір ресейде на инфоцыган бір нәрсе дейді ғой мен осы бір дерттің осы бір білмеймін бір гангрена десек болады осы бір арам сөздің осы қазақ халқына сіңіп кеткенін мен қаламаймын да өйткені қалдегенде ана сапасы нәрсе болса үндемесін деген мағынада емес енді әрине ресейде де әл с не екенін өздері де до конца түсінген жоқ бірақ курс жасаған адамдарға инфоцыган деп айтқаннан мен неғылмаймын өзім қайтадан йтлемн кәсіпкер болып жүрген кезімде де қарсы едім енді мына нәрсен айтқым келеді да бізде қазіргі мына курс жасап жатқан қазақ қазақстанда қазақ тілі өте көп құдайға шүкір енді осы жерде жаңағ ана жақтағы ресейдегі сияқты аудиторияны ренжісі тудырмас үшін бірінші сұрақ мынау не үшін ол жақта ондай ренжіс пайда болды курстарға деген меніі жауап беріп көрсем біз өткен неде ә, ттб да мынаны айттық қой образование ә, туралы ше яғни адамның қалыптасуы былай елестетейікші кез келген салада біздің қалыптасуымызды ағаш деп ше яғни yani, діңгегі бар бұтақтары бар жапырақтары бар біз кейбір саланың маманы деу үшін соны бір түгел өтіп шығуымыз керек қой енді осы жерде мысалға мәкеннің жаңағы жоғары оқу орнын оқығандығы жалпы оның логикасы бізге сол діңгекті беру да яғни біз бір нық тұра алатын дүниемізді Ө, университет оны бере ала ватыр ма бере алмай жатыр ма ол екінші мәселе бірақ міндеті сол негізі міндеті иә осы деп ойлаймын да де, енді образование өзі аты оның оның жаңағы бұтақтары сіздің сол саладағы түрлі практикаларыңыз жапырақтар шынайы жемісі бізге керегі сол ол курстар түрлі мысалы сол нарыққа сай сол заманға сай дүниелерді беріп отыратын заттар да енді мысалға қараңызшы осы дүние картина толық болса бағана мәкеннікі сияқты да бұл кісіге былайша айтқан кезде ана жапырақ мезгілі ауыз сайын ауысып жеміс ауысып тұрған сияқты кез келген курста жай ғана тамырын басып ұстап отырса болды да а егер сенде мысалы негізгі білім болмайтын болса діңгек жоқ болатын болса сен онда ана жемісті жапырақты үнемі қуу керек боласың көбірек күш кету керек болады көбірек азғрыласың ғой былайша айтқан кезде азасың қараңыз енді осы жерде іідеген негізгі негатив... білім деген нәрсені сенің сол бір салада мысалға там фундаменталды пікіріңнің қалыптасуы да мысалға университет негізі соны береді мысалы университеттен оқымай да қалыптасқан кісілер де болуы мүмкін өзінің бір іргетасы ше олар аз өте аз о иә аз болады университет соған жұмыс істегенімен Ән, аз болуы мүмкін бірақ проблема негатив қайдан туындайды да негатив мысалы сырттан қараған кезде жаңағыдай өзегі жоқ діңгегі жоқ құр жапырақ и соған қарайсың да сен мысалы сырттан сенде реніш туады да то есть негатив ә, туады ә, ә, мәке ә, ресейде ә, аудиторияның курс ә, жасап жүрген өйткені бар ғой мен қараңыз ағылшын тілін білемін Түрік тілін білемін нді әлемнің былаша айтқан кезде мысалы үшін бір миллиард бір жарым миллиард халықтың тілін былай санда да орыс россия түсінемін бірақ осы ресейдегі сияқты курстарға деген бәрін бәріндеме қой жалпы барып көршілерге еще өтіп көрсетпегендұр ғой көбісі осындай бір инфоцыган деп айтатындай осындай бір реніш қайдан пайда болды бұл неде кеше ненің гет курс деген үлкен платформа бар осындай курс ол жаққа бизнес тренерлер спикерлер өздерінің курстарын салып сата алады сол арқылы сол платформа арқылы солардың аналитикасын қарап отырмын екі мың да біздегі көптеген ә, жаңағы тренерлердің ең бірінші нәрсесі маркетинг күш жасайды дейді сен ешқашан оның курсын ана маркет... заявка тастап не сайтына кіріп ақпаратын білгеннен кейін ғана білесің дейді де ананың курсының қандай екенін яғни ең бірінші адамның көретін нәрсесі оның рекламасы дейді Hmm. біздікілердің көбісі мысалы мына біздікі деген ресейлік ә, мамандардың көбісі өздері сол салада маман болмай ешқандай нәтижеге жетпестен бір курстан барып құлан мырзадаы үйреніп алып ешқандай ортада практикасыз қайтадан екінші үшінші адамға сату ғой басқа адамдарға вот hmm. осы тренд үлкейіп кетті ресейде hmm. сондықтан халық уже келеді да мысалы көреді ана кісіге ақшасын төлейді еще барған сайын арзандап бара білімнің біріншіден несімен и көңіл қалады жаңағы курстан біреуіне барады екіншісіне барады үшіншісіне барады и біраз уақыттан кейін не басталды ортаның яғни мысалы айталық бір өнімге қолдайтындар бар жақсы сервис алсаң мықты дейді екінші бар жаман отзывтар бар yeah. яғни жамандайтындар сен қашан нарық егер жаман отзыв негативный отзыв дейді ғой сол көбейіп кеткен кезде басып қалады таразы басып кетеді иә да? yeah, басып кетеді дәл осылай ресейде сондай болып кетті нәтиже алмай жатқандар жоқ емес емес бар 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 иә бар бірақ жаңағы сияқты ешқандай практикасыз ана адамға көмектесем деген оймен емес тек қана қалтасын толтырамын деген оймен ашқан адамдар көбейіп кетті да hmm. яғни курсты тек қана біреуге сату арқылы алады да екіншісіне ешқандай практикасыз беруі осы... өзінің практикасында жоқ затты береді иә yeah, инфоцыганство дегенге алып келді ресейдегінесіменш яғни ә? өзі ә, былайша білмей жатып қолданбай жатып біреуге білемн деп айту ғой иә иә жоқ нәрсе бар деп айту ғой иә ол бізге әдемі сабақ болды негізі ші yeah. өйткені біз инфобизнес саласы қазақстанда ресейден кішкене артта қалып келе жатырмыз екінші құдайға шүкір мына жерде ол yeah. жерде қалып келе жатқан керісінше яғни олардың қателіктерін қайталамауға мүмкіндік берді да біз қоғам болып мысалы да кейде мысалы бізде ұм... егер егер ескендір мырза курс жасап жатса бір екі адам оны жаман отзывпен істейтін болса бізде сразу қорқып қалады өте көптеген білімді азаматтар бар курс неге жасамайсың десең қойшы ана курс жасап жүрген адамдардың астында комментарийін көрсем менің желанием кетіп қалады дейді дамыаы рекламасынын астына көре иә яғни қоғам өзі тәрбиелеп жатыр да ә әлсіз нелерді инфобизнесмендерді Ө. сондықтан оны ойлаймын да егер осылай сондай курстарды алдын ала айтылып отырса отзывпен несімен өйткені қазақстанның аудиториясының кішкентай болуы да соған көмектесіп отыр м инфоцыганствоның ресейдегі сияқты қаптап кетпеуі маған айтады да енді бизнес тренерлер көбйіп кетті дейді Үм. ал қаншасы білесің деймін ғой айтшы нешеуін білесің біреу екеу үшеуі бесеуден аспайды ғой қазір мысалы оқырмандар айтуы мүмкін ой иә көбейіп кетті деу мүмкін ал нешеуін білесің деп айтсам бесеу ғана шығады а қалай көбейіп кетті дейсің да он сегіз миллион халқы бар қазақстанға сондықтан әлі өте көп керек негізі бұның егер тамырын ары қарай инфобизнестің саласына кететін болсаң америкадағы мысалы айталық қазір қатты дамып келе атыр солардын ресей алы ресейден бізге келді да мысалы Америка қарасаң онда не жоқ мүлдем жоқ қо yeah, ол жақта керісінше жаңағы тренингтерге курстарға деген аналардың адамдардың махаббаты жаңағы оларға ұмтылуы мүлдем басқаша сезім қателеспесем сенеді он ойлансаңызшы медитация деген нарықтың өзі ол өзі дамытудың біреуі ғой екі миллиард па үш миллиард доллар жалпы білім берудің саласы 360 миллиард доллар миллиард біздің бүкіл жалпы ішкі өнімнің екі есесі ғой бүкіл қазақстан мұнайы алтыны бәрін шығарғаннәрсен сатсаң осыны екіге көбейтсең американдықтардың білімге жұмсайтын ақшасы ғой ең қызығы стэнфордта атақты гарвард болсын барлығы америкада сондай мықты универлер бола тұра тренинг саласы дамып жатыр да Үм. сондықтан мынау болу керек мынау болмау керек деген сөз жоқ та да? универде өз жұмысын атқарып жатыр тренингтерде өз жұмысын атқарып жатыр енді жаңағы сіз айттыңыз иә бізде енді курс көп пайдалы болып жатыр деп жатырсыз бізге енді құдайға шүкір қазір көптеген адамдар өздерінің курстарын жасап жатыр бірақ ә, ыыы көңілі толмайтындарды да көресің не қыласың бірақ сонда көңілі толатындай курс жасау үшін не керек негізінде мынандай қуаныш мырза қараңызшы мен төрт жыл бакалавр оқыдым иә екі жыл магистратура оқыдым содан кейін тағы да үш жылым жұмыс жасаумен өтті яғни охранниктен бастап көтерілу ары қарайшы мысалышы акимат бәрін қосқан кезінде мен былай айтқан кезде өзімнің саламды ұнатқан салам табу үшін маған сегіз жыл кеткен ғой мысалы да сегіз жыл кеткен өзім табу үшін егер олған екен таппай кеткен қанша адам барс соны енді д мәселе іздеп жатыр ма іздеп жатқан жоқ па сол жерде ғой тағы бірулер иә мен қалаймын өзім тапқым келеді дейді бірақ таппай жүргендер кө мен айтамын ба менде сіз таптыңыз ғой менде мойындау болды то есть мен осы сала маған ұнайды екен деп мен тапқан жоқпын қасымда жүрген ғой бірақ мен мойындадым да сізмойында сондай болдыңыз да қуаныш мырза иә андай тренинг өткізгіңіз келмей сондай болды иа конечно мен ұялып сөйтетін бар ғой мен бірақ мойындау маған уақыт кетті так мәке сегіз жыл кетті аха сөйтіп сегіз жыл кетті яғни бұл не деген қандай проблеманы көрсетеді сенің шынымен қабілетіңді анықтап сенің мықты жағыңды көрсетіп сол бойынша саған қалай даму керек екенін көрсететін мамандардың жетіспеуі жоқ жоқ яғни әрқайсымызды алла ерекше қылып жаратты ғой біреуді аналитикадан мықты қылды біреуді маркетинтен мықты қылды біреуін жаңағы ғылыми саладан мықты қылды мысалы ортасына байланысты және ол тұқым қулаушы ата бабаңнан келе жатқан бір қабілеттер болуы мүмкін соларды ескере отырып іздеу арқылы саған табуға көмектесетін мамандар болса мен сегіз жылым құртпайтын едім да жаман айттыңыз енді, енді ә, мейрбек мырза ә, жаңағы сияқты ғой сапалы курс жасау үшін сонда не керек енді не істеу керек енді, енді, енді сапалы курс жасау үшін біз ә, қазіргі таңда шынымен адамдардың мысалы ә, жаңағы ерекшеліктерін ескере отырып әр адамның біреуі мынандай да қазір ақша табам» деген курстар мықты yeah. болып кетті мысалы егер оның нәтижесіне мән беретін болсақ yeah. шынымен беретініне мысалы оны ескеріп қай жерінде сол кезде ғана біз сапалы бере аламыз ана адам артында тұрған аудитория дейді біз бізде оны маркетингті целевай аудитория дейді иә yeah. сол yeah. аудиторияның болін қорқынышын проблемасын не үшін курсқа келіп жатыр қандай мақсатпен келіп жатыр соны ескермегенше біз сапалы курс бере алмаймыз біріншісі бұл сатуға бағытталған иә а мен айтамын да екіншісі нағыз сату бар анау білім сату өйткені курсты до конца барып шығу иә бағана есдамырза айтқан сияқты ғой ол бастапқы соңы деп қарап жатыр да мысалы ол фейсбукта жақсы пост жазады дейді мысалы да ол тек қана алғашқы ең бастап жатқан саған тек сигнал береді да ол иә yeah. ары тағы қазу керек, да не ол қайдан шығып жатыр шынымен ол қабілет ол ұнай ма ұнамай оған содан кейін барып туындай бастайды и оны екіншісі жақсы сенің бір саладан мықты қабілетің бар тәжірибең бар неше жылдан кейін енді оны қалай ақшаға айналдырамыз вот ең қызық жерде басталады көбісінде mm -hmm. ше сондықтан ана егер формат методикасы дұрыс болмаса көбісіне келген кезде біріншіден методикадан басталады методиканың мы деген әріпі болмайды ғой көп адамда иә иә яғни ол адамға егер дұрыс еен мырза біледі ғой егер дұрыс методика құрылмаса саған анаған ана айтады анаағ бізде дейді адамдар дейді бәрін футбольный доп сияқты тебеді дейді да бірақ мысалы ал футбольный доп тебесің дейді баскетбольы доп лақтырасың ғой дейді мысалы теннистін доп немен ұрасың дейді бірақ бізде бәрін тебе береді дейді доп көрсе бол тбе береді доп көрсе бол тебе береді тура сол сияқты біздегі де тренингке келген адамдардың барлығы доп сияқты теуе береді да футболын допқ доп көрсе доп деп ойлады ал бұл жерде кейін кейін түсіндік қой біз методикаға кірісе бастағаннан кейін ескенда мырзаның командасынан кейін әр адамға басқаша подход керек екен біреулеріне дозаны мысалы енді келіп жатқан адамға бірінші сыныптың жаңағы деңгейіндегі адамға сен үшінші сыныптың несін білімін беретін болсаң передоз болып кетеді екен да анау асазан көтере алмайды көтере алмай қалады и курс маған жарамайды деп кетіп қалады себебі мынандай ғой біз мектепте оқыдық бірінші сынып универдегі курс курспен бәрін білімдер бөлінген өкінішке орай бизнес ашам деп келген адамды бізде деңгейіне қарай не істей алмайды бөле алмайды ә. яғни енді бастапватқан адамға да бір білім уже кәсібін бастап дамытып жатқан адамға да сол білім беріледі да серік мырза мен жалғастырсам болады ма бүгін мен енді курсқа бір отбор жатырмын ғой сол кезде бір кісіні алмадым да енді ол маған ренжіп кетті да өйткені ол курсқа келу үшін адамның өзінің несі болу керек та белгілі бір интернет маркетингте білімі болу керек сол сияқты жаңағы мен айтып ватырмын ә, і кінә сізден емес бізден яғни мен айтып тұрмын да біз сізді үйрете алмаймыз деп мен мойындап тұрмын да бірақ нарықтағы өкінішке орай көптеген кісі анау курсын айтады бүкіл қазақстанға арналған деп жинап алады негативный отзывтар осы жақтан шығатын сияқты қуаныш басында мойындаса міне мына курс саған арналмаған сен ә, бірақ енді ол өзімнен де бар өйткені сату барысында сен үлкен сатуын жасау үшін бәріне сата бересің ғой сондықтан мен ойлаймын курс жасаған адам ыыы ә, курсын барлығына сатпау керек жоқ ол андай ғой нәтиже бәріне бірдей болмайды да мысалы үшін сен қазір манты пысарсаң қандай жерден мықты жаңағы ішінде еті сапалы болмаса қамыры жұмсақ болса бірақ глютенге аллергиясы бар адам пайда болуы мүмкін да болмаса вегетарианец болуы мүмкін то есть ол манты қанша жерден керемет болғанымен де просо ол манты жақпайтынамдар бар да болды и оған талып қалатын нәрсе жоқ қой иә оқырманның жаңағы көрерменнің жеке бас ерекшеліктерін ескеру ғой иә мысалы менің ең алғашқы курсқа барған кезімде мысалы енді ойлаңызшы жаңағыдай бакалавртың магистратураны аяқтаған адам барып курсқа барам нәтижем онша болған жоқ ең алғашқы курсымда ембір барғанзда иә менен он жеті жастағы балалар осып кетті сол кезде табыс жағынан шы сол кезде мен ойладым да қалай ол несімен мүмкін мен анау универ оқымаған бірақ мен озып жатыр табыс жағынан кондиционер сататын бала мм hmm. курста бір бала келді сөйтіп сол бала озып кетті и сол кезде түсіндім а білім мәселе бұл жерде емес мен жаңағы магистратура оқуған маған көмектеспейді екен ойынның ережесі басқаша екен бұл жерде дедім да басқаша ойлануға тырыса бастадым yeah. іздендім екінші курс үшінші курсқа күрс, барған кезде ғана бір курсты иә бір курсты бітірдім ол курсты естеді біраз уақыттан кейін түсіндім әлі маған тағы жетіспей жатқанын сөйтіп екінші үшінші курсқа барып сол кезден бастап менде ашыла бастадым ойын yeah. ережесі і иә иә мысалы алғашқы курсқа келіп бірденнен саған қазір керемет нәтиже болып кетеді деген ешкім гарантия бермейді ол мүмкін де емес шығар бір қалыптасуына иә уақыт керек де? яғни сенің дамуың үшін бірденнен жүрмейді деген да, да бір мысал келтіріп көрейікші біз ана бағана топ сияқты деп жатырмыз ғой адмды егер адамды жеміс сияқты десек әркімге пісу үшін әртүрлі уақыт керек қой жо мен былай айтып көрейінші мерек мырза хотя бітірген екен курстарды менде тура осындай жағдай болды мен үш курсты алдым сол бір курс еще мен бітірмедім үш рет иә үш рет жоқ ең соңғы үшіншісінде ғана бітірдім ыыы бітірген жоқпын бірақ түсініп алдым да уже болды осылай екен дедім да өйткені менде білемін да көп адамдар бізді курсты бастайды да бітірмей кетіп қалады и олардың самооценкасы түсуі мүмкін ә, менің мен қолымнан келмейді немесе бұл маған сәйкес келмейтін сияқты деп ә, вот сол кісілерге айтам, құлап немесе тастап кеткен болса оны қайта тұруға хақысы бар қуанышы өйткені өйткені ол ыыы да анау ноль болып келіп ары жылжымаса мүмкін ол адам минус үште болған шығар қуаныш мырза енді нольге келген шығар енді ол бір екіге бару үшін оған әлі кішкене жылжу керек та менде бүгін бір танысым бар соның сестренкасы неге біздің интернет маркетинг курсына түсті он сегізде жастағы қыз вообще өмірінде ештеңке сатпаған ақша таппаған үйде жүрген кәдімгі қыз сөйтді біздің неге түседі оқуға түседі и курс барысында қателеспесем может елу мың ба елу бес мың теңге табады мен ананы көремін да өзімді жаман кінәлсіз сезінемін ш анау ныағағып бұндай болып кетті и диплом алады бірақ алғашқы табысын тауып жатыр ма тауып жатыр и ә мен өзім ойлаймын да анау анау блин жаман болып қарасам ана көзінен мен ұялып жүрмін бір жағынан көзінен қарасам довольный кәдімгіше шынб и неде жаңағыдай не официант болып бір жақ жұмысқа тұрыпты да ойламын да интернет маркетогты оқып официант деп сөйтіп жоқ қуаныш аға дейді мен өте бір ризамын дейді бірінші просто мен ыыы ақша табуға болады екен ғой деген нәрсені өзіме нда сол рұсатты енді алдым. мен қазір бір бір екі ай не алайын мен коммуникациям жетпейді екен осы қазір енді официант болсам коммуникациям болады мен түсіндім ненің мінезім тұйық екені дейді де мен ана кейд клиентермен сөйлесе алмай қалдым дейді қазір үйренп алайын кейін барып уже басқа жұмысқа барамын дейді негізі қуаныш мыра кінә уақыт керек керек дегенге мен соны кейін көзім жетті да ли ладно депші то есть ана курсты оқып сразу нәтиже алмасам да окей да ол біз негізі өзімізден бар ғой деймін қуаныш мырза өйткені біз андай көп курсты нәтижеге бағыттағанбыз ғой ақша тапсаң ғана курс нәтижелі деген сияқты бірақ өткенде бір кісі келді анау өзі андай да шынымен риза болып тұр да мен енді ұшамын ұшатынын біліп тұр да ал мүмкін курс барысы кей толық ақшалай нәтижеге емес андай қабілеттік нәтижеге бағытталған болса кейбір курстар бірақ ондай курстар сатылмайды өкінішке орай адам қатты не емес қой қатты қызық емес қой Қыз, Қыз Қыз? әр ақша қалып кел ескен аға бір сұрақ сен методист ретінде меек мырза сізге де біз енді бұл жақта екеуміз не ғой бүгін тараз кла отыр нөл сегіз сұрақ мынау курста ә, мән келдім, мән мен келдім мысалы үшін айталық иә мен қазір көріп отырмын осы нені біздің может интернет маркетинг курсына болмаса басқа да бір курсқа жазылды и ол адамның қазір толыққанды ниеті бар ыы ә, нәтиже шығарамын дегенше ниеті болып тұр бұл қалай қандай шақтар керек деп ойлайсыз мәке сіз енді сіздің курсқа қатысқан ретінде сізені не ретінде методика жағынан қалай ойлайы өткенде ескендар мырза анау ментор жайлы ыыы ә, тақырыпты кезде күшті айттыңыз ғой менторға дейін кезеңдер бар да yeah. даму кезеңі себебі мен ә, курсқа келмей тұрып өмірде әр адамның өміріне бір әсер ететін бір кітап па бір мотивация беретін негізі осы жолға сені салатын бір ә, білім көзі болады біреу тренингтен ұсталып қалуы мүмкін біреуі жаңағыдай арқылы біреу бір фильм көруі мүмкін да мысалы содан кейін адамда туындай бастайды ана қалауы ашылады болды мен осы салада мықты болуым керек сондай кітаптардың бірі роберт киясакидің кітабы маған қатты әсер еткен бай әке мен кедей әке дегенші соны оқып отырып анау соншалық қатты әсер етті бір аптаның ішінде бүкіл электронды кітаптарды интернеттен тауып алдым ол кезде әлі ақша жоқ ондай көп бәрін сатып ала беруге оқып тастадым ана конспект жасаймын әрқайсысыншы и ақпарат толды түсіндім болды мына жол менікі екен мен бизнес ашуым керек екен дедім анадан кейінші ал көбісі өкінішке орай осындай жолдарды өтпейді да кезеңдерден ше айталық бірінші сыныптан сразу төртінші сыныпқа немесе одан да жоғары мысалы секіреді да и дайын емес екенін түсіне бастайды сондықтан тіпті курстың өзіне мысалы бізге курсқа келіп жатқандар тура армия сияқты ойлаймын да мен армия сияқты ол. армияға дайындыққа дайындықпен келгендер бар армияға дейін жүгіріп дайындалып жүргендер бар физический өзіне қарап немесе дайындықсыз келіп қалғандар бар дайындық дайындықпен келгендерге жеңіл болады олар бірден нәтиже көрсетеді ә ә жан алады ал қа? дайындықсыз үйінде жатып кішкене артық салмағы барлар келген кезнде ең қиналатын сол да яғни курсқа дейін осындай кітаптар оқып өзін бір шыңдап жүрген адамдарға оңай болады и ең қызығы жаңағы сол дайындықсыз келгендер өзінің нәтижесін дайындықпен келгендермен салыстыра бастайды иә сондай сөйтеді да самооценкасы түседі неге мен анау сияқты ақша таппаймын мен әлі саламы тапқан жоқпын мен әлі ананы істеген жоқпын дейді да сөйтіп өзін өзі жеп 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 курстан шығып кетеді бір күні өзіне өзі ешкім шығармас иә әрине оны ешкім шығармайды ой несімен өз өзін жейді да болды менің қолымнан келмейді екен деген самооценкас түсіп сол бойы шығып кетеді курстан сондықтан бұл жердегі әркімдікі басынан бастап негізгі біз қазір кураторлар қойдық мысалы әрқайсысының деңгейіне сәйкес мысалы бөлеміз себебі не үшін өйткені айтамыз ей асықпаш сен аналармен адамдар басқа біреумен жарысқан кезде проблема болады yeah. мысалы сен футболға келіп алып бірденнен бір, бір екі ойнадың да неге мен креша оралы сияқты секіріп баспен гол сала алмаймын неге мен через тебя тебе алмаймын деп өзіңді кінәлай берсең одан пайда жоқ та mm. сен өзіңе дамуға уақыт беру керексің деп ойлаймын так ескен аға қалай деп ойлайсыз келді там адам шыныменде қазір көріп отыр де ақшасы жоқ жинап жатыр ақшасын нәтиже болу болмау ма иә болмаса жаңааңа мен ойланып отырмын мынандай бір зат есіме түсті да аы өмір деген 30 пайыз біздің өмірімізде орын алған оқиғалар дейді да ол бір кездестірген проблемалар біз барған курстар біз оқыған кітаптар отыз ақ пайыз біздің өміріміздің отыз пайызын ғана құрайды реально болған оқиғалар иә қалған жетпіс пайызы сол оқиғаларға сол проблемаларға сол адамдарға біздің реакциямыз біз оны қалай қабылдай алғанымыз дейді да яғни былай қарасаңыз біз қалай қабылдай аламыз көп зат шешіп тұр ғой курсқа барған кезде де біз қалай қабылдап жатырмыз Ең бір тұрмыстық мысал мысалы дәл осы эфирдің өзін қалай қабылдады құлақпен ба әлде саусақпен ба мысалы саусақпен қабылдапватқан адам яғни жазба жазыпватқан адам мүлдем басқаша қабылдапватыр ол да қазір диванда бүйтіп қарап отырған адамға қарағанда иә немесе аудиода болып жатыр бірденге турап жатқан кісі бұлардың ана қабылдау стилі олардан мына жерден не алатындығының фильтрі ғой курсқа барған кезде де қабылдау өте қатты әсер етеді да біз мысалы қабылдауымызды реттей алсақ болды көп зат шешіледі негізі мысалы проблема көп адам қабылдауға сол жерде сол ақпаратты оған акцент қоюға тырыспайды ғой ә, оған қалай не қабылдауды қалай жақсартуға болады не оны жақсартқаннан бұрын ол олардың көбі неге не тырысып кетеді да түсінуге тырысып кетеді ә? да ол мысалы өткенде ыыы ә, біз пирамидаға қайтадан келетін болсақ жаңа біз айттық қой ә, ең бірінші лекция деп ше осы пирамиданың негізі еске сласыз б жаңадан көрген адам бар шығар подписчиктр көбейіп отыр құдайға үі қазі бірадам подпсаь етіп жатрын например е жақс айтып жберңізші ол жерде енді мысалы кез келген адамның бір ақпарат тұтыну форматының бір пирамид жеке дамуының пирамидасы дейтін болсақ біріншісі ол лекция тұтыну яғни кез келген саланы сен лекциядан бастайсың ол ютубтағы быте ютубтағы теттағы мысалы мен өзім мысалы кез келген бір жаңа тақырып қызық болды ма мен бірінші істейтін қадамым мен лекцияны ыыы тед лекцияны тыңдаймын да мысалға айталық дэниел пинктің тед лекциясын тыңдаймын ох ұнайды маған сосын ол лекциядан алған заттарды істеп көремін амалғ асырып кемі бір апта істеп көремн практика қосылды осыдан кейін барып менің өмірім өзгеріпжатса оң әсерін байқасам мен кітапқа келемін да сол кезде ана кітап ашыла түседі мен бірден кітапқа келсем қарапайым ына екі амалды аттап онда ана кітап ашылмайтын еді да мен онда кітап емес әр оқып кететін едім да кітаптан кейін барып не болады кітаптан кейін барып бағанағы курс тренинг коуч ментор кете береді да бірақ қызығы осы пирамиданың фундаменті бар да ол фундамент үйренуді үйрену ол не деген сөз біздің кез келген ақпаратпен жұмыс істеу заңдылықтарымыз жұмыс істеу әдебіміз ғой былай елестетейікші мысалға ыы біздің өмірімізде курс ә, көп тренинг көп кітап көп бәрі көп былайша айтқан кезде тамақтар сияқты да а ә, үйренуді үйрену сол тамақты тұтынудың әдебі ғой яғни қайсысын қалай қай уақытта тұтыну керек мм былай қысқаша айтқан кезде қабылдау қатысты со мынандай затты айтуға болатын сияқты ыыы ә, ана кісілер мысалы ересек кісілер бар да олар ақпаратты мысалы қабылдаған кезде қалай қабылдайды немесе жалпы ересек демей қойық былай бөлмей ақ қояйық кісілер бар кейбір ақпаратты бүйтіп егер ақпаратты кірпіштеп қабылдайтын болсақ өзін шектейіней қылп қабылдайды да анау бийдеп айтқан мынау бүйтеп айтқан деген сияқты бірақ мысалы сіздер қалай жұмыс істейсіздер сіздер ол ақпаратты өздеріңізден өткізесіздер ғой сөйтіп оны өзіңді шектейтін емес кірпішті анау бір өміріңнің сапасын арттыратын мысалы бір тұғыр ретінде пайдалана бастайсыз да бағанағы сұраққа қайтып оралатын болсақ неге білім біздің мысалға ақшамызға әсер етпейді өйткені білім бізге әсер етіп жатқан жоқ та да? біздің өмірімізге әсер етіп жоқ білім объективтіліктен субъективтікке ауысып жатқан жоқ яғни мен оны өміріңе өрш... сіңіп жатқан жоқ иә қарапайым немен жақ орысша айтқан кезде через себя өткізіпжатқан жоқпын да ыыы біз ана версустың кезіндегі қарапайым мысалдар бар иә ы дінді алатын болсақ мен айта берейін бо осы кесті айта беріңіз апаратта мысалға ы субъкивтіліке өткізу туралы ыа объективті мынандай бір мысал бар да кезінде екі мың он алты екі мың он жетінші жылы версус болған кезде екі кісінің кесі болды екеуі де ресторатор екеуі де андай халал ресторан ашқан яғни екеуі де арақ сатпайды да сөйтіп отырмыз екеуінің әрекеті бірдей бірақ нәтижелері екі түрлі біреуі сәтті жақсы ақша табады клиенті көп екіншісінде клиент жоқ екеуінен сұраймыз ғой не үшін себебі не десек мынау өзінің жаңағы сәттілігінің себебі халалды болғандықтан дейді мынау өзінің сәтсіздігінің себебі халал болғандықтан дейді да сонда қалай ол дейміз ғой мына кісі айтады да мен арақ сатқым келмейді дейді жаңа сәтті болып жатқан мына кісі айтады арақ сатуға болмайды дейді сонда оның Құрын, қана әңгімесін қазақшадан қазақша аударсаң да әттең арақ сатуғ болмайды әйтпесе мен сататын деген әңгіме болып тұр ғой яғни мағана діннің харам деген ақпараты ол үшін купол болып тұр да оны шектеп тұр ол өзі арқылы өткізбеген А тура ана жігіт өз арқылы өткізген өзінің позициясы болған мен сатқым келмейді дейді да мысалы қарапайым мен орамал шашымды көрсеткім келмейді деген сияқты орамал таққан кезде сенің позицияңа сенің пікіріңе образованияңа яғни қалыптасуыңа әсер еткен кезде мен ойлаймын да білім әсер ете бастайтын сияқты да ақшаға иә анау анау жаңағыдай кітап оқымайтын адам кітап оқу туралы әңгіме айтса өтпейді да оның темасы өйткені өзі кітап оқымайды да ол иә ананы не келді да мысалы білім енді ақша мен екеуінің арасында корреляция жоқ бірақ білім деп жатқанымыздың өзі не вот соны айтамын ғой бізде көп адамдар білім деп жатқан нәрсені жай деп айтады ғой мысалы үшін айталық сайт жасау қараңыз сайт мен ойымша мысалы үшін сайтты қалай жасауға болады өткенде кеше бір кейс бар бір кісі жазады да мә сіздердің там курстарыңызда сайт жасайды деп еді бірақ мен таплингпен жасай аламын сайтты сайт сон, жарайды сосын барып триггердің сіздер тек қана төрт ақ түрін біледі екенсіздер хотя ол жерде там жиырма екі түрі бар А там болмаса жүз түрі бар сіздер жаңағы коперрайтинг жазған кезде оның там жиырма бес формуласы бар ал сіз тек қана шақ формуласы бар екенсіз деймін да сосын қарап тұрсам өзінің рекламасын қарасам өзінің рекламасын қарасам шы ана мен олар білемін дейді да рекламасын қарасам ешқандай мен дейді неден видео түсіргенде менің ойлаған маған он түрін беретін шығар деп а хотя сіздер базасын ғана беріп жатырсыздар дейді түрін қарасам түрі семіз біреу содан бастайық сосын бір курс жасып жатыр екен продюсер курс бірнәрсе там төменге түс деп ашып қалсам wватсап сайт жоқ сайт сайт жоқ өзінде қарап отырсам ана жерде триггердің т ты ның жартысы г деген әріп жр ана жерде бар ғой өз дәр переходи бір нәрсе депші то есть қарайсың да мынау адамның басында и өзінің бұл не үшін қараңызшы сау адам курсқа жазыла ма біркее бәрі нормально болса бұған значит бірнәрсе жетпей тұр ғой то есть бұл адамға бір табысыма жетпей тұр бәрі нормально жүрген адам қатыспайд ғо менде мысалы үшін жаңағыдай кеше біз қайға бардық там вот жаңа неге америка жаңағы ба... бара жатырмыз қанша там бес мың доллар ма үш мың доллар ма ақша кетеді егер біз бүкіл нәрсені білеміз интернет маркетингті жеп қойғанбыз деп ойласақ бармаймыз ғой е біз әлі че та бару керек екен мына білмей жатыр екенбіз деп тұрмыз яғни анау адам біздің курсқа келген кезде точно ну скорее всего бізде триггер табыс табу өзінің табысына значит қанағаттанбайды и түріне қарадым бүйтіп бүйтіп қарадым анау енді максимум бір бес жүз мың табатын шығар бірақ басындағы білімдері білімем мағлұматтары триггердің жүз түрі бар там не дейді жаңағы білмейма жа. сайттың мынандай несі бар деген сияқты е ақпарат көп бірақ табысы жоқ ана мыа бұның құндылығы ноль өйткені мен де өзім осындай болғанмын мойындаймын то есть ақпаратқа забитый бассың ақпаратты оқи бересің оқи бересің уже андай да бір наркоман сияқты болып кетесің да анау ақпараттың мен мынандай маған не көмектескен қатты осы нәрсені білген кезде мен уже тоқтаттым уже біреуді былай да біздің үйретіп жатқан затымыз ыыы ол біз негізі көп затты үйрете аламыз біз интернет маркетингті тереңдетіп те үйрете аламыз мәселе ода емес адам ыыы ә, мынандай сулы полотенце бар елестетейікші бәріміз соны бүйтіп бір сықсаң уже 80% процент су ағып кетеді уже иә енді ойлаңызшы тура сол жерде сексен процент білім несі ағып кетеді су ағып кетеді сол 80% білім негізі 80% білім сен ақша табуыңа жетеді негізі а бірақ көп деген адам мен тура сондай болғанмын например контекстная реклама деген тақырыпты қуаныш мен айтайын прям до конца оқығанмын барып ше андай ана сексен процент сығылды бірақ енді ананы қайтадан сыға берсең жиырма процент шығады ғой уже ең соңында екі жағынен тартып тұрып сықсаң да кішкентай су шығады ғой вот адамдар анау ана күшке не стоит иә иә күшке не стоит да адам білімдер солай іздейді да мен өзім сондай болғанмын қуаныш мыра наркомандық та ол то есть ақпарат білім деп айтпа қйықшы ақпарат ақпаратқа забить не айтасыз мынандай болатын шығар барбакли бағана кірпішпен өзіміз қоршау деп атқан барбракли деп атайды да ны шлагбаум эффектісі дейді яне осыған дейінгі жиған дейін, дейін, тиған тәжірибеміз біліміміз бізге шлагбаум эффекті ретінде етеді яғни мен мысалға жаңағы ә, үйренуді үйреніп барбароклидан -бар оқып алдым ба енді келіп тағы бір курсты оқийын деп жатрсам ол жердегі айтылған ақпаратты қабылдау үшін бағанаы шлагбаумдар тұрады да алдыңғы білім ше осы жерде оны аша алмасақ біз яғни бағана білімге ашық болмасақ сол бар дүниені қанағат етіп қойсақ онда өзгерістің болуы өмір сапасының өзгеруі қиындау сияқты кеше бір тағы ке айтайыншы осы жерден кеше өзіме ә, коперрайтинг бойынша ә, түрікшеден коперрайтинг бойынша не іздедік адам іздедік маман маман іздедік үш жүз он бір адам қараңыз заявка тасаған үш жүз он бір адам заявка тастаған то есть бұл кісілер түрік тілін біледі и бәрі емесаай екі жүз бір елуі интернет маркетингті білемін дейді қарап отырсаң ыыы ә, бұлар кәдімгі айлыққа жұмысқа тұрайын деп жатыр ғой айлыққа тұрайын деп жатыр жұмысқашы и көбісі қарасаң ана жерде может бір он проценті ғана может быть не білетін шығар біздің курс оқығанда яғни қалғандар оқымаған біздің курсты шы и барып кейін жұмыстарын қарап жотырмық ғой жаңағы оқымағандарды иә оқымағандарын жұмыстарын қарап жатырмын сөйлегендерін қарап жатырмын то есть аналарды мен жұмысқа алмаймы ренжімеңіз то есть ол қанша жерден ко а бірақ ол не үшін келмей жатыр ана жаққа точно ақша ақша жоқтан емес қой ол білемін деп тұр ғой то есть мен коперайы мен білетін ана қарасаң бір кішкентай кшкентай бір курстар оқып алған не оқыған и мынау адам басында жаңағы шлагбоун емес бұда бар ғой анау не болды блокпост. Ана, шылағ ана, қарантинді қарантинді жаптығы, блокпост ғой блокпост шлагбоун емес карантин десекші карантинде жапты ғой блокпост мәке ана жерде бар ғой то есть ананың білімі блин білмеймін бар ғой біздің ең төменгі деңгейдегі адамның бізде менің қасымда жүргендердің ең төменінен екі есе төмен бірақ ол мен білемін деп ойлайды и мен осыдан көп күйдім да то есть духы қасыңызда жүріп жұмыс жүріп, жүріп, жүріп істегім келеді болмаса сізбен бірге там түркияға шығуға дайынмын әңгіме солай ғой білім аз болған сайын сенімділік мықты болады ғой анау менде сондай болды ғой универлерді екі универ аяқтап алғаннан кейін менің білімім диплом көп диплом көп тек маман болуғ ғана жететінін түсіндім да бірақ маманның айлығы маған ұнамайды мен өйтіп өзімді қанша жыл бойы маман болып и біраз жылдан кейін мына жол мені ұзаққа апармайтынын түсіндім да содан кейін маған жаңа білім керек екенін түсіндім вот өзім ше яғни бізде өкінішке орай сол білім алған екен сомен тоқтап қалады и ол жетеді деп ойлайды одан кейін ары қарай оны дамыту жоқ ал маған жаңағы сияқты сол мамандарға бірінші до конца түсіру керек екен мен сияқты охранникке шейін қалай түсірді өзініше несіменші немесе ол өзі түседі өмір сүреді ғой сен шапалақпен шапалақпен ұрып қаспе деген сяқтығ дәл солай түсіп одан кейін анау басындағы бүкіл коронасын бәрін лақтырып эгосын вообще несеткізіп кейін барып дамыған кезде адам обнуляться ету керек екен нөл болу керек сол кезде сен сорлығын сезінген кезде сен басқа ақпараттарды курстарды сондай жұтасың өзіңе қандай әсер еткенін сол кезде сезе бастайсың да өкінішке орай олар қазір жаңағы бір екі білімді алып алған кішігірім нәтиже көрген айлығы бар мағлұмат табаған иә айлығы бар әйтеуір көп болмаса да бірақ жаңағы сияқты мойындағысы келмейді айлығы жетсе маған жұмысқа кіремін деп айтпайды ғой әринеиә бірақсоны мойындағысы келмей тұрғой қуаныш мыра мынана бір нен көейі жаңа нен айтып отырсы ғой мысалы мынау не деп сұрайтын болсам сіздерден телефн бәріңіз айтасыздар да енді мен мынандай сұрайынболсам мының ішіне мысалы тач скрина қандай технологиямен жұмыс істейді бұның қуаты мысалы аон батарейкасы мыслы қалай жұмыс істейді бұның мысалы на вертикальны қашықт өін кеңістікте өзін сезіні қалай жұмыс істейді осы сұрақтар қойып кеп енді сұрайтын болсам мынау не деп ше адамдардыа бағанағыдай мынау телефон екенін білу онан кейін оның ішкі құрылысын бағанағы түгел ақпараттың жүйелі жұмыс істеуі бар білім екеуінің айырмашылығын сезген кезде андай бір ұстанып қалтын сияқты телефон екендігін айтуға күмәнданып қаласың да бұны yeah. біз осылай бәріміз бір заттың атын білеміз бірақ оның ішкі жаңағы механизмдерін білмегеннен кейін біз білу мен білімді шатастырып алатын сияқтымыз да мен осы айтайыншы мен бір күні артеммен бірге сөйлесіп отырмыз иә артем енді сіздер артемның андай бір тәрбиелі және ұлағатты жағын білесіздер ғой в основном бірақ енді бағана менмен кішкене сәл қаттылау сонда бір күні сөйлесіп отырмыз и сол кезде табыс то ли бес миллион то ли сондай енді басында екі мың нелермен сондай тауып жүрген кезде бірақ әңгіме ана жерде там iйpo там болмаса бір там бір миллиард қазақ халқын құтқарамын деген сондай сол деңгейде минимум ила маскпен уровень ғой минимум илан маск и действительно білімім де мен қатты жаман деп айта алмаймын ол кезде айтеп сөйлесіп отырмыз бес миллионды мен көбейтіп айтып жатырмын ұят болмасын деп ше сөйтіп сөйтті да бір күні сөзолп бір күні артем и мен артем айтқан аргументке қарсы шығып жатырмын айтқан аргументке қарсы шығып жатырмын и мен как біліміме өте қатты сенідім да и бір кезде не қалды да анау айтты да қуаныш деді жестко айтты да сен былайада көзіңе көп алма ты можешь знать хоть на миллиард деді да извини деді былай айтты ғой факт факт это самый честый судья дейді да факт <связывая> факт <связывая> yeah. это самая большая честная судья ты можешь знать хоть на миллиард извини но ты понимаешь только на вот на эту сумму это yeah. oh, понимание yeah. вот ты понимаешь только на эту сумму и по сути и ты умеешь только на эту сумму все дальше то есть она то есть бм не олар деп ше бмн ол кезде мен де жаңағы ресторанмен айналып жүрмін реально экономиада жүрмін ғой сөйтіп қуаныш смотри еді и жаңағ қша санап берді анараы ол кезде ақшалар табыстары табыстары не вот они знают понимают условно говоря на миллиард вот ты понимаешь на пять миллионв то есть ол кезде теңгемеанда на миллион миллион рубль вот ты понимаешь на миллион они понимают на миллиард дейді ты можешь признавать не признавать дейд вот вот это самый честный показатель дейді а то что ты сам себе в голову корону держишь дейді ол біз фактпен келіспейміз ғой қо осы кезде блды ма сіздің саңағы сорлыз сезген ә мен ана жерде сді ол енді еще ол мен қазір мәдениетті және әртумнің ұлағатты обазы құр тұрған жоқол ана жерде вообще жаман да ана жерде атмосфера бар музыкалық ойнапатыр оны кейбір музыканы естігенсіздер но вообще басқаша ол жерде бірақ мәкенің анау шапалақпен бар ғой тааң қылып бұрған кезде жақсы болар еді наоборот шапалақ оңай ғой қараңызшы сізді адам ұрған сізді өмір ұрған ыыы а мені кәдімгі ақшалай ұрды ғой о осы нәрсе қалай үстіңіз е өзім бес миллион теңге қарызым болды айта бер айта бер р жоқ ол қуаныш мырза ол кезде кәдімгідей қиын нәрсе ғой мен универде оқып жүрген кезде бірінші курста уже мен түсініп қойдым мемлекеттің мен қазіргі программист болып где то үш жүз төрт жз мың теңге мемлекеттің политикасын түсініп қойдым ба десеңші пранк екенін түсініп қойдым уже оның пранк екенін түсініп қойдым ана универде оқып мен айттым ладно мен ата анам үшін қазір дипломды тапсырып беремін мен алдандым дедіңіз ба жоқ түсініп қойдым да уже алдап жатқаныншы сол <сех> франк екенін түсініп қойып уже қазір төрт жылда әйтеуір былай былай бітіріп шығамын үйге барып диплом тапсырсам болды мақсат сол болды уже белгілі болды бірақ бірінші курстан бастап ыы бизнес жасап жүрген кезде мен тоже сіз сияқты курстарға істемеймін ол кезде жаңағы бмнің шарықтап жатқан кезі жоқ бұлардыкі фигня адамды бұл алдап жатыр андай ең қызығы еще мынандай да интернеттен бір компания тренингтер туралы іздеген кезде адам жақсы отзывқа емес жаман отзыв іздейді екен мен сол кезден білемін өзім ше өйткені ыыі ә, менің ішкі пилім сондай болып тұр ғой мен ана жерден бір жақсылық іздеп тұрған жоқпын ғой өзіме андай ана, ә, ана курстар жаман деген утверждение іздеп тұрмын ғой анау қалай еді кімнің сөзі ыбырай алтынсариннің тілегеннің алдынан іздемей ақ табылады дейді иә менің алдыма жаманотзывтар шыға береді шыға соны тілеп тұрсың ғой иә өзім соны іздеп тұрмын ғой сосын мен фигня деймін бұлардың бәрін содан кейін оларға қарамай анау отыз алты мың доллар қадала берем. қадала беремін бұл үш жыл еще мен талай ақша кетті ең соңында мен өзім түсініп барған жерім анау болды да қарасам жанындегі жа, бір анау кішімен жаңағы мербек мырза сияқты бір жас балалар барып ақша тауып жатыр мен содан кейін барып соның өзінде жаңағы үш курсты жібердім ғой үш потокты барғанда андай сынап бардым бір барғанда екінші барған кезде до конца жаңағы өзімнің жалқаулығымды жеңе алмадым өзім жеңе алмадым үшіншісінде полный айттым мен қазір құлан орындайсың осыны істейсің болды сол кезде нәтиже болды просто айтқан дұрсы и американцтардың жақсы сөзі бар ғой ақылды болса неге кедейсің дегенші көбінесе осы ғой біздегі анау бәрі ойлайды біліміне қатты сеніп алады ақпаратына басындағы баршы и нәтижесін көре алмай жатады курста да дәл сондай да егер шынымен сен өзіңнің сорлығыңды сезінгенсе курсқа келші біздің курсқашы көр ана жерде жап жас балалар он сегіз он тоғыз жастағы балалар миллион тауып жатқан кезде сенің басыңдағы білім түкке тұрмайтынын сезінесің да yeah. иә менде сол осыны өмір сол көрсеткен сол жерлер болды да себебі сенің жаңағы анау неше дипломың рөль ойнамайды сенің осы уақытқа қанша кітап оқып тастағаның рөл ойнамайды мысалы да тіл білетінің ойнамайды иә иә вот қанша тіл білетінің сенің шетелде оқып келгенің ешқайсысы рөл ойнамайды ана жердегі жас бала алады да сені жаңағыдай бүктеп бүктеп былай айтқан кезде жаңағы иә сорлығын сезндіріп төменге түсіріп тастайды сге түсінесің не үшін сен осы уақытқа дейін дамымай жүргеніңше анау неде ііі ә, мен бірақ неде жүрген кезде ііі ол кезде таразда тұрамын сол кезде мен екі сөздің бір мағынасын түсіне алмай кеттім да мен сіз жаңағы р айтасыз ғой кәсіпкер болғым келеді депші мен керісінше кәсіпкер болғым келмейтін бар ғой менң ше менің нем болатын анау нелер ол кезде мен форбстарда оқисың ғой сол кезде бір типа топ ііі сео там деген шықты ма ресейдің топ сеолары шықты там айлықтарын көрсем ана жігіттердікі ой, ой там екі жарым герман греев аажерде жүр там бірнәрсе то есть ана топ сео айлығын көрсе қрса май мен ананы не қыламын деп как бы сол кезде әмірхан омаров қазір ә, смартпоун жасаған жігіт более менее мен үшін сол кезде авторитет жаған жігіт неге байланысты бі білім біледі ғой деп сонда айтамын ғой мен айтамын да әмірхан есімде мен сео болғым келеді ол үшін не істеу керек деген әңгіме айтамын ғой әмірхан түсінбейді ол жерде и екінші для этого дулжен быть для этого ты должен быть профессионалом дейді да әмірхан жасымнен үлкен ғой ең орақсы мен профессионал деген сөздің мағынасын түсінбеймін ғой то есть біліп тұрмын ғой енді қалай мен профессионал боламын деген сұраққа қояйын десем мына профессионал деген сөзді түсінбейсің ғой мына жердеше вот екі сөзді мен қатты бір біз меңгеру барысында бір не қылдық та жаңағы әлі де мен до онца біз профессионалмыз ба профессионал емеспіз ба л мәселе бірақ мына нәрсені айтқым келеді да қорыта келгенде мы а осы блокты қорыта келген кезде бастағы ақпарат ол как бы білім ба білім емес қой никак дұрыс па білім деген не болады сонда сен қабілет пен білімнің арасында айырмашылық та ескен аға то есть білім бар бірақ қабілет жоқ мысалы үшін мндай деп айтаықшы қараңыз жаңа неден келді ғой сайтты қалай жасау керек екенін біледі сайтты не қай жерде не тұру керек екенін біледі мысалы үшін жаңағы продающий сайттың іші, лендингтің ше там қалай домендар істеу керек екен біледі бірақ ол доменді жасай алмайды вот айырмашылық осы ғой проблема бізде жасай алмайды ғой то біледі қалай болу керек екенін бірақ қолмен отырып жасай алмайды. оны мен былай көп адамдар сондай ғой жаңағы коперайтинг бойынша да сөзі кеше маған кім айтады біздің самат мырза бір жігіт жаңағы кайден енгізу керек болған дейді дейдіп анау дейді келгенде жаңағы есі бар ютуб каналы бар екен ам мынандай істеу керек бүйтіп енгізу керек кайдзенді бүйтіп енгізу керек деп а айтып жатыр йді анаған мен кәдімгі сынып қалдым дейді енді соңында келіп жаңағы енгізейік десек енгізе алмайды да сосын қоя сайшы деп айттым дейді да осындай бізде бұның ар жақ деңгейлері әртүрлі ғой то есть бізде өз деңгейіміз сондай болып қалуы мүмкін ғой әркім өзінң жаңағыдай ыы там видео түсіре алады бірақ продающий видео жасай алмайды мобильографияны біледі бірақ продающий видео жасай алмайды сайт жасайды бірақ сайты конвертироватьетпейді текст жаза алады бірақ тексті там мен шынымен ыыы ә, көп жаңағы ә, ә, бауырларымды көрген кезде мысалы енді шынымен жағдайын жақсартқысы келеді өмір сапасын күшейткісі келеді бірақ қалай істейтінін білмейді да қазіргі мына курста интернет маркетинг курсында алты інім оқыды да қазір алтыншы қазір оқып жатыр ош иә алтыншы ректегі мысалы и мен оларға маған келіп көбін сұрайды ғой мәке жаңағыдай да, не істеуге болады уже біз де не істегіміз келеді жақсы машинамен жүргіміз келеді әке шешеміздің жағдайын жасағымыз келеді дейді мен айтамын да мына курс жасадық сендерге арналған ол курстан артық мен саған ештеңе бере алмаймын менің өмірімді өзгерткен осы курс тренинг саласы сен қазіргі универде оқыған білімің осы ақытқа дейін көмектеспесе ары қарай көмектесетін сен оған сенбей ақ қойшы деймін да яғни сен қазір өзіңді дамытатын басқа, басқа жолды іздеші басқа жол ретінде міне мен саған көрсете аламын егер осы курсты бітіріп шығып не істерімді білмей жатырмын деп айтсаң вот сол кезде маған кел деймін да курстан кейін көбінесе ешқайсы мағанкейді і еізі иә онда сні кетеді йткені е теукерек екеі ар қарайшы қан тек қана ар қарай те баын жере қарап өткендегі айтқан сияқтыжұмыс ітейбру керек болды керек ебекетукенственный жағы пихологияда проблема болуы мүмкін біздікілер көбісі айтады да мәке мен еңбек етуге дайынмын бірақ не істейтінімді білмеймін дейді вот көбісі сондайлар егер шынымен сондай болып жүрсең сен курсқа кел де көрші сол жерде содан кейін түсінесің сен ат одан кейін мен сенің еңбекқорлығыңды тексерсем болады да мысалы ол зат бізде жүйеленген мынаны айтып көрейікші мысалы бізде курста методикасы қалай құрылды қарапайым бенджамин блумның несі бар ойлау деңгейлері деген бар да бағана майндсет деп оатырмық қой яғни ақша табуың сен мышлениеңе байланысты десек сол мышлениеның жалпақ түрде алған екі деңгейі бар жоғарғы төменгі төменгісін талдап көрейік иә төменгісі үш сатыдан тұрады біріншісі білу екіншісі түсіну үшіншісі қолдану яғни осы жерде болып тұр ғой гәп мысалы көп білетін сияқтымыз қолданбаймыз неге өйткені ортасындағы саты жоқ та түсіну жоқ та суть жоқ иә иә енді прикол неде прикол мынада не да ә, бірінші кезеңде біз білуді істеу керекпіз білу дегеніміз бағана айтып отқан қабылдау да мысалы мен курсқа келдім маған айтылып жатыр ма мен қабылдауым керекпін ғой ақ парақ сияқты да а істе, отырам, мен ол не істеймін мен л екінші сатының тірлігін істеп ғой мен ананы түсінуге тырысп отырамын ше жаңа сіз айтып атқандй сынауға бұл қайдан шықты бұл неге блай болды яғни мен басқа зат істеу керек кезде басқа зат істеп отырамын жазда пальто киіп отқан сияқығой мырза <laughs> енді қараңыз мен сол жерде ақпарат сияқты қабылдасам түрлі жаңағы конспектілеу техникаларын қолданы ешқандай фильтр қоспай қабыдайсың иә иә шлагбаумдары ашып састғасың қабылдадың яғни білу кезеңінде білдің да енді түсіну кезеңі дегеніміз не ол істеп көру да амал ету ду ба бар ду ғой иә иә сен істеп көрген кезде сенде ана түсіну қараңызшы мына адам басында біздікілер ана эфир көріп алып инсайд тауып жатады ғой негізі шынайы инсайт озарение иә аян істеген кезде келеді да амалі сен түрлі мысалы он сайт істеген кезінде біреу атқан кезде аха деген момент болады яғни yani, ни а бұл кезде біз түсінейін деу кезде біз білуге тырысамыз да мен білмей жатырмын не істейтінімді деп ше яғни баспалдақтар озып кеткен сәйкесінше ештеңкені қолданбаймыз бағана сен айтйтқандай сайт жасай алмаймыз әдемі текст жаза алмаймыз қолданбаймыз дегенде біздің өміріміздің сапасын өзгертетін ештеңе істемейміз да негізі қарапайым осы үш саты мысалы курста осыны үш сатын андай сауатты құруға тырыстық қой бірнеің бірін бірінші жалпы неге байлансы білім неге ақша айналмайды і екіншісі жаңағы бірінші проблема бар жаңа айтқандай бізде мағлұматпен білімді шатастырамыз бірінші проблема сол екінші проблемасы бұл мен ойлаймын адамдарда шынымен де жасай алуы мүмкін ондай адамдарды көп көрдім бұл адамдарда жаңағы не болады өзін жаңағы сорлы сезінді де крюгер даниен крюгердің эффектісі бар иә ана үмітсіздік шұңқырынан түсетін кезе анау нелер едіі бірнәрселер айқайлайды не дейді айта алмайды дегендей қалай айт не кім ғой бертран <біртіран>, рассылдың сөзі ғой ыыы ана ненікін бұл қоғамның проблемасы дейді ы білмейтіндер айқайлайды білетіндер үндемейді дейді да жаңағы не или болмаса жаңағы жақсылар жақсымым деп айқайлайды жамандар жамандар жақсымын деп айқайлайды жақсылар жақсылар жақсымын деп айта алмайды айта алмайды дейді енді тағы да бір бұл жерде проблема болады білімнің ақшаға айналмауы себебі бұл білімді былайша қолданбау қолданбау деп айтайын ба тейма, сату деген маған бір неге ұнамайды он, сол сөз ші өйткені білемін такой сатылмайды ол сатылса ы менде болмау керек қой мысалы үшін мен қазір машинамды сатып жіберсем машина менде болмайды ғой ол сату ғой сол й негізі сатудың логикасы да ғой қазір үлкен нарық шығып келе жатыр ғой қазір қазір кез келген эксперт бағанағы ә, сіздің ыыы ә, сізге хат ә, жазған кісінің папасына негізі қасына жақсы продюсер керек қуаныш мырза кез келген адам продюсер олар көбнесе осы саланы зерттеп жүрген адамдар курстарын қалай сату керек екенін біледі яғни біреудің білімін жаңа тәжірибесін қалай ақшаны алдыру керек екенін біледі мысалы да сондықтан қазір мына құлан мырзаның ашып жатқанында жаңа дижитал мектеп деген соларғ үйретуге арналған ғой негізі продюсерлерге иә иә продюсерлерд шығаратын мектеп интернет маркетинг иә жоқ жаңа сөзді айтайыншы қараңызшы білімді сату қараңыз сату дегеннің өзі табиғатында мен бір нәрсені беремін орнына бір нәрсе аламын ғой то есть берсе болмайды да болмау керек қой сондықтан да значит білімді сату деген өте жаңағыдай технически мүмкін емес нәрсе ғой американский инфоминстер айтады да сен егер дейді біреуге жақсылық жасағың келсе оған курсын сат дейді солай ғана сен жақсылыққа келе ә, аласың ә, сол ғой қараңыз білімін сатпайсың да yeah, yeah, курсын сатасың да иә сат дейді ол сенің курсыңды пайдалану арқылы ол өзіне пайда алады дейді да егер сен оған сатпасаң ол ақшасын басқа нәрсеге құртады ол дейді ол киімге құрта салады ол неге қара салады сондықтан егер Са, жақсылық жасағың келсе онда курсын сат жоқ мен мына айтқым келіп отыр қараңыздар бірінші деңгейде жаңағы айттық адамдар жаңағы Бүліп, білім мағлұматы білімін шатастырады екінші деңгей допустим оның адамның басында білімі бар шынымен де білімі бар жасай алады сайт жасай алады болмаса басқа да қабілеттері бар жақсы бір стоматолог жақсы врач жақсы жазушы как бы бі, дегендей бірақ бұл адамда өмірінде өз қалағандай ақшасы жоқ болатын болса мен ойлаймын екінші бір себебі бар бұл жердегі бұл адамның или ол ұялады или ол қорқады или өзін самозванецпін деп санайды бұл ұжы, опять же психологияа келіп мен менің таныс пихологым бар екеін білесіздер керек болса жазсыздар бөлек әңгіме ол бірақ бірақ қараңыздары і осындай да бар ғой мәге сіз де көп білесіз мен де білемін вбщ проблема неде ескен аға вообще в целом біледі жасай алады бірақ өзінң жарнама или мынандай бір нәрсе бола ма мен до того профессионалмын чтоп адамдар өздері келу керек деген бола ма қалай болады кәрістің бір мен айтсам болады ма ким ки хун деген несі бар да ұстазы бар қанша табады деп ойлайсыздар кәріс тілін үйретеді ма кәріс тіл емес ағылшын а математик па бірдеңе несін үйретеді ағылшын тіліндез аз табатын сияты ғой жылына төрт миллион доллар табады ойбай ана кісі кореяда Қар, жаңағы мұғалім бізде мұғалімдер көп қой мысалы ана кәріске қарап шынымен мұғалімдер көп таба алатын мүмкіндігің бар да ол айтады басында мен қалай түсіндім дейді Класында отыз адам ғана отырады жаңағы отыз адамға бергеннен гөрі неге мен көп бере алмаймын деп сөйтіп интернетке шыққан ғой ютубта жаңағы сабақтарын көрсеткен үнемі дами береді уже ізденген басқа шетелдің сіздік мета... сияқты студиялар бар мета... метод... методологтарын іздеген мұғалімдердің сабақтарын қараған қазір анау ең танымал тіпті ол туралы форбс жазған американың ша және тони робинс өзінің кітабында жазады деңгей мастер иры деген иә сол кітапта сол ұстаз жайлы ше сондықтан бұл жердегі айтып отырмын ғой қазіргі таңда мына ә, шынымен білім арқылы өзіңнің қанша жыл жинаған білім тәжірибеңді ақшаға айналдыру қазір идеальный уақыт келді да қараңыз бұл егер істемай жатса бұл психологиялық бір бізек деп ойлаймын бірақ қараңыз мынандай бір зат ал маман айталық иә профессиональный маман бүгін бізге келіпті жаңағы бедіс жаңағы неге байланысты Әм, бір курсқа иә үш да, жүз елу мың теңгелік жаңағы бір курсқа жа, жазылып жатыр екен жаңағы дата анализ жаңағы неге мағлұматтар немен цифрлармен жұмыс істеуге байланысты ол кісі де қараңыз білім алады ертең ол білімі былайша айтқан кезде нәтиже береді біздің компания нәтиже берсе ол ертең айлығы да табысы да көбейді ғой то есть бұл адамда ақшаға айналып жатыр ғой прямой образ емес бірақ как бы жақсырақ нәтиже беру арқылы ал бұл схема неғып адамдар болмайды деймін да қараңыз жақсырақ мен нәтиже берейін қабілетімді дамыту арқылы ше болмаса сайт жасасам сайт видео болса видео болмаса бухгалтер болсам білмеймін финансовый менеджмент болса там экономияға болмаса отдел продажа болатын болса продажамды көбейтемін болмаса, продажам болмаса білмеймін там қандай мамандық бар кез келген массажист болса да там жоқ, бір жоқбір массаж жасаймын болмаса бір аурудың мынандай түрлерін емдеймін деген сияқты то есть более точечный қызмет а мыра сіздің ұрағыңыз не үшін адамдар курсын жасамайды ма қалай сонда жоқ жоқ неге адамдар өз курсқа қатыспаймын қабілеті бар иә қабілеті бар базовый қабілет ақша жоқ жоқ қараңыз қабілет бар ол қабілеті оның ойлағандай сумма бермейді былай кіріп көрейік сіздердің сүйікті ойындарыңыз бар футбол бар иә сіздер футбол ойнайсыздар ол жердегі қабілет не гол салу доп тиіп алу нәтиже не гол гол салу иә кім көп гол салады сол ұтады ақша табу сол гол деп елестетіңіздер да енді мынандай ғой логика ыыы кеңінен қарайтын болсақ бұрында мынандай бір цивилизация бір заман деген бір ұғым болды және ол цивилизацияның ішінде бірнеше ұрпақтар өмір сүреді және мына ұрпақтың жиған тиған тәжірибесі келесі ұпақ үшін маңызды мысалы там қалай там пенсионер болу й комсомол қамс... ә, болудан бастап там пи... бір жерге кірген жерінен пенсионер болуд бұл тәжірибесін келесі баласына бере алады ана бала оны тыңдайды өйткені ол актуальный да маңызды бар иә иә yeah, маңызы бар ал қазір заманның мына өзгерістің жылдамдығы артқан сайын мына заман деген ұғым қысқарып бара жатыр ұрпақ сол күйі тұр қазір бір ұрпақ бірнеше заманды көріп үлгеріп ватыр да ол не деген сөз ақша табу ережесі қатты өзгеріп жатыр. Hmm. мысалға сіздердің футбол ойнапватырсыздар ойлаңыздар футбол ойнау үшін сіздер гол салу үшін сіздерге ойын ережесі керек қой қабілет бар бола тұра деп аламыз hmm. ойын ережесі өзгере берсе ше мыса офсайт мн жерде болды енді н жерде болды енді мна жерде болды деген сіз қабілетіңіз бар бола тұра ақша таба алмайсыз ғой кім тез бейіделе алады сол иә енді мен осы жерде ойлаймын да бағана сенің негізің өзегің діңгегің бола тұра мынау сияқты сіздің курсыңыз сияқты немесе жаңағы интернет маркетинг сияқты курстар осы ережеде ұстап отыру да ереженің өзгергенін байқап отыру үшін керек деп ойлаймын онда былай айтуға болады иа заманға тез бейімделуді үйретеді иә негізі сіздер айтып едіңіздер ғой ана курстарға қатыспайтын адамдарға таң қаламын деп ше ол бір мынандай өте бір қате ұғым бар да мен ол курсқа қатысып қойғанмын немесе мен ол нәрсені білемін Ә... жаңағы бірінші шақырып ә, қой быаша ә, айтқан ә, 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 мағлұматпен бірақ шаын жаңағы мейірбек ой ескендер мырзаның айтқаны сияқты ол өзгеріп жатыр ғой мен қателеспесем қазір өзім бір үш курсқа қатысып жатырмын да н сіздің қазір явно қазір шұқыласам шығады қуанш мырза сіздің тықан тыққан курстарын ә, өтіп жатыр мейірбек мырза всегда бір андай нелерді қарап жүреді де статьялар там курсқа қатысып жатады сіз сізді айтпай ақ қойса да сізге аудиторияның махаббаты ерекше ғой оны оқығандықтан ғой барлығы немесе осы мен өзім шынымен адамдардың бір курсқа қатысып болды осы жетеді дегенге таң қаламын ол қатыса беру керек көрі, қой яғни бұл ең мықты инвестиция өзіңе жасалған инвестиция емес па ескен аға жаңа неге байланысты ә, сұрағым келіп отыр жай қорытындыаймын да иә о қорытындылап соңғы ре жалпы біздің ә, қоғамда мынау үйренуге үйрену деген нәрсе бар бұндай айтып отыры бұл д жаңағы ғой не үшін үйренбейді десең өйткені білім инемен құдық қазғандай болып келеді дейді ғой значит ол нормальный білім алу үшін ол қиналу керек то есть курс мүмкін емес ол өйткені ол төрт жыл оқу керек қиналу керек деген то есть жаңа өміріңде қолданатын өзгертетін ақпарат соншалықты жеңіл келмеу керек деген идея бар ғой ал бұл методикалық тұрғыдан немесе әлемдік деңгейде бұл нәрселер зерттеліп қойған ба илин жеңіл жолдар әлде қайда барма біз кешігіп жатырмыз ба неяқ біздің қоғамда ондай не бар пайдалы ақпарат жеңіл келуге болмайды деген идея так сұрақ түсінбей қалдым пайдалы ақпарат жеңіл келуге болмайды иә нағқп қиналуымыз керек та біз пайдалы ақпарат үшіне үшін біз қиналуымыз керек деген сияқты әңгіме ғой то есь кбы методика бар деп жатысыз методика бар бәрі бар бірақ андай жаңағыдай айқайлайтындар немесе бұл дұрыс емес сотталып кетпей балам дейтіндер болады олар ана ойынның ескі ережесімен ойнап үйреніп қалған кісілер ғой ол әңгіме түбегейлі қашан жойылады ол кісілер кеткен кезде деп ойлаймын а так пока солай мәке не дейсіз әдемі тақырып болды қуаныш мырза рахмет өте жақсы модератор екенсіз ыыы төртеуміз үшеумізде әдемі аша білдіңіз негізі айтайын деген нәрсем шынымен қазір ы заманның талабы жаңа ойынның ережесі мүлдем өзгеріп кетті қазір тіпті кеше күнгі бүгінгі күнге шейін мен дәл сенді емеспін әке шешеммен қалай ақша тауып жүргенін ше олардың түсінуі де қатты маңызды емес өйткені сен қанша айтсаң да түсіндірсең де олар түсінбейді себебі интернет арқылы ақша табамын десең олар қорқады өйткені неше түрлі қорқынышты жағдайларды көрді түсінбеді мысалы ойлады қазір ссср тарағаннан кейін өмір жақсы болады капитализм мықты екен деп ойлады капитализм келп өкей кризис басталып кетті мысалы ш тоқсан сегіз анау мынау деген екі мыңыншы жылдары деген сондықтан олард неге сенерін де түсінбей қалды сетевиктер көбейіп кетті жаңағы сетевойдан пирамидалар шығып кетті одан кейін сол себепті олардың бәрі қорқыныштың бәрі әке шешеміз о нормально деп мен егер шынымен әке шешемнің қорқынышына сеніп жүре берсем осы уақытқа дейін ешқандай былай айтқан кезде анау ә... ақшада ақша да таппайтын едім тыныш қана бір жерде отырып ыыы ә, жұмысымды жасап ровно жүз алпыс сегіз мың теңгелік айлық жүз мың екі жүз мың теңгелік айлыққа отырып тынш отыра беретін едім сондықтан кейде олардың түсінбегені де м на өйткені бізде көріп отырған көбінсе жастар ғой мысалы кейде өзіңе де жауапкершілікті өзіңе алып осындай мүмкіндіктерді көрсең әрекет етуге тура келеді иә бір зат қосы ұсайыншы ойын неге бір ой келіп қалды да мәкеңнің айтып отқанынан ен мысалы ана кісілер енді ойынды ойнап кеткен кісілер ретінде бізге ақыл айтып отыр ғой ойын ережесі өзгеріп кетсе де шы біз оларды менсінбей жтрық та қазір басқаша ғой деп ше біра етең бізде сөйтіпақыл айтатын боламыз ғой қазіргі ойыншыларға ше қазір запаста запаснойда отырғандарға сол кезде олар да бізге айтады ғой мыналар қанышы деп жақсы не бар ғой м қазір заман өзгеріп вжатыр деп қорықпа дейді да осы жаңа заманға бейімделе алмай қаламын деп қорық дейді туу анау өмірің не еді ііі бізде анау болады ғой типа өмірі тазы болса түлкі болса тазы болып шал деп ше бұл жерде негізі бізнбір ыыы ұры болса сен де ұрла пара берсе сенде пара бер там алдаса сенде алда деген нәрсе негізі мәтел ғой біз мақал деп түсініп кеткенбіз ғой иә ы мақал мәтелдің арасындағы айырмашылықы білесіз еске срып жүреі қандай мақалд тікең мағынасында мәтелді ауыспалы мағынасынд иә сол сияқты анау неде бұл жердегі мағына негізі андай бір алаяқтыққа емес керісінше бейімделу деген нәрсе өйткені действительо біз осы уақытаін қазақ халқы бейімделі алғаннан кейін үлкенжерді алып қалып жүрық қой жаңағыдай ыы біз единственный жаңағы жоңғар шапқыншылығы кезінде анау бір неге пушкаға үлгермей қалдық әйтпесе көп жерде садақ болсын басқа қандай да бір қарудың түрі шықса да біз бейімделе алған ұлт ретінде мен ойлаймын бізде ондай проблема жоқ ескен ә, ә, құлан мырза сіз не жалпы әдемі қорытындылап жатрсыз менің ойымша бұл кісілер білімді ақшаға айландыру деген тақырып болды ғой енді ыыы ә, білімі жоқ адам ол курсқа бару керек ал білімі бар адам оны ыыы егер де біліміне сенімді жаңағы басқа адамдардың өмірін өзгерте алатынына сенімді болса жақсарта алатынына сенімді болса ол адам сенімді болып тұрып сенімді, сенімді болып тұрып ол нәрсені жасамаса ол адам қылмыс жасап жүр қуаныш мырза қойыңызшы өйткені ол адам сен басқа біреу адамның өмірін өзгертпей жатсың ол адамның өмірін басқа нәрсе өзгертіп жатыру мүмкін мысалы алкоголь ыыы ә, ночной клуб білмеймін там басқа ортаға құмар орында жүріп ол құртылып алады мүмкін ал сен оның ақшасын алып әдемі өміріне өзгертуге себеп болсаң бұл үлкен бақыт сондықтан ыыы ә, өзінің курсын жасап сатудан ұялмаңыз ә, және ол курсты сатуды үйренгіңіз келсе о сізге хабарласы міне мына жаққа шықты реквизит шықты десеңізқазір бүйтеді ғой курсын сатып кетті жоқұ қазір менде еще не бар ғой әлі менде козір бар айта беріңіз и бірақ мен ұялмаймын өйткені ыыы мен басқа адамның өміріне өзгертуге мен де бір себебімді тигізіп отырм болды жәйне нормально істей беріңіз біз поддержка береміз іі өткендегі соңғы біздің конкурстағы жаңағы синшоттарға байланысты лайктардың бәрін санап төмендегі жеңімпаздарды айттық көп адамдар негізі осы проблеман туындайды да соңына дейін көрмейді сөйтіп подарктарымыз қайда дейді да олардың атын атаса болады ма или жоқ төменде дұрыстап аты жазылып тұр спокойно оқып тауып алса болады осы уақытқа дейін қаншама ыыі жеңімпаздар айтылып ватыр ыыы ә, одан кейін барып мына нәрсені айтқым келеді бүгін енді осы жерге дейін көрген адам болатын болса осы жерге дейін көрген адам болатын болса бұл адамға біз қандай бір сыйлық бере аламыз ескен ә, мырза сіздің үйрен үйрену деген курсты біз қанша теңге тұрады ол курс негізі сатылым бағасы мәкеңдер қойды ғой бағасы қанша еді мәке қырық сегіз мың ғо е ді елу мың шамасыда болады иә елу мың шамасында қателеспесем иә де есімде жоқ баяғыда негізі маңызды курс қой иә өте маңызды үйренуді үйрену деген курс қателеспесем бізде толық ли қырық сегіз мың ба сто сондай бір суммада сатылған курс қырқ сегіз мың алт жүз теңгеден сатылған курс ол сатылған сол бағаға прям сатылған ол бағаға өзінің клиенттері де бар нәрсе соны біз ө, бір сыйлыққа берейік қандай ережемен сыйлыққа береміз мәке қалай деп ойлайсыз не істесек болады өзінің дамуын мысалы қалай бір зат қосслайыншы сіздерді енді ойланып жатқанша кімге береміз деп алдыңғы неде енді свитшот алмаған коммент көп лайк жинамаған бірақ маған ұнаған кісілер болды да сол кісілерге де бере салсақ болады ма нені курсты біз көп адамға береміз қазір мынандай енді мен маркетолог ретінде айтайын бізде жеті сегіз бағдарлама өтті пост жазса не болады ұмырза осы бағдарлама туралы инсайт түйгено керемет нәрсе і түйген инсайттары туралы пост жазса иә беліі иә иә түйген инсайты болмасыншы онда былай болсыншы осы уақыттан кейін мысалы там істеген әрекеті болсыншы мысалы мен өткен эфирден кейін нәске алдым деген сияқты деп әрекетін жазсыншы сол қандай әрекет ештеңе жасамаған болса онда болды ғой онда фергі жоқ и онда өмір өзгерген жоқ онда қараңыз қырық алты мың сегіз жүз теңге біз қазір бұл ана бір екі үш бес емес елу емес біз барлық адамға береміз ол қандай сіз демек осы уақытқа дейін жеттіңіз біздің жалпы түрде түгел болсадан кейінгі алған ыыы бір а, алған бір өмір өзгесіңсің... өзгеріс қандай өзгеріс пайда болды сол өзгеріс жайлы пост жасаңыз и мына хештег астында тұрған хештег іі осы хештег бойынша постыңызды саласыз и сол хэштегте шыққан адамдардың бәріне біз ііі ә... ескендар мырзаның үйренуді үйрену деген қателеспесем қырық алты теңге қойдым сол теңгелік сатылған қанша қанша бір мың қырық бір мың со қателескен шығармын қырық бір мың теңге екен мен қанша курс болды қырық бір мың теңгеден сатылған үйренді үйрену деген курсты біз бір айға тегін беретін боламыз иә ашып ә, береміз сондықтан да бұл біздің сіздерге берген үлкен хадиямыз үлкен сыйлығымыз болсын осы жерге көргеніңіз үшін бұл ше ананнсты шынн айтпай ақ қояйық және мыра тек қана ос жерде жеткен болады деп кәдімгі прикол болады сондықтан да сіз пост жазасыз міне мына хэштег бойынша белгілейсіз инстаграмда инстаграмда и осы хештегті салғаннан кейін біздің де аккаунтарымызды белгілегенен кейін тортияда міне аккаунттарында тұр белгілегеннен кейін сіздермен бірге и біздің жаңағы менеджерлер жәнібек мырза арап сіздерге доступ беретін болады мен ойлаймын бүгін осымен тақырып ашылған сияқты сіздерге рахмет алла разы болсын жалпы әдемі болды сізге рахмет қуш рахмет ә әдемі болды күшті болды ә керемет болды ма қараңыз сегізі сегізінші бағдарлама не ғой жамбыл облысы болғаннан кейін ғой тоғыз деген қарағанды облысы мен не арғындар арғындарға мен немін ғой женмін десем тоғызды өзім аламын десеңізші и сондықтан да рахмет сізге көргеніңіз үшін осы жаққа жеткеніңіз үшін де таныс және қуаныш мырзаны бүгін қандай модератор болғанын комментарийға жазып кетіңіздер иә төменде подписка колокольі әрі жасауды ұмытып кетпеңіздер бәрі тегін ғой кайф нәрсе көрдіңіздер біз айтпақшы тағы да реклама ды алып тастап жатрмыз бар нәрсе сізге пайдалы болу сондқтан да достыңызға жіберіңіз подписка жасаңыз бізге де өте приятно болады сондықтан бізден сіздермен бірге болған төртеуі түгел болмас болса деген бағдарлама осы жігіттер иншалла сіз өсе екен өнсе екен қалтаңыз қойма қомпайса екен деп бүкіл ішіндегі минустарын жыртық носкинен айтып жүрген осы жігіттерге мың алғыс рахмет